Дефолт болмайды. АқШ ұлттық қарыз шегін көтеріп, әлеуметтік міндеттерін орындау үшін сырттан қаржы тартатын болды. Бұл орайда президент Джо Байден мен өкілдер палатасының төрағасы алдын ала келісімге келгендерін мәлімдеді. Меншікті тілшіміз Жалғас Сәдібекұлы толығырақ айтсын. Ұлттық қарыз шегіне қатысты қызу тартысқа түскен екі жақ бірнеше ай дегенде негізгі бюджет шығыстары бойынша ортақ келісімге келді. Бұл Америка жұрты үшін жақсы жаңалық деп мәлімдеді Ақ үй басшысы. Себебі өзара уағдаластық экономикалық рецессияның алдын алып, халықты әлеуметтік қолдаумен миллиондаған жұмыс орындарын сақтап қалады. Десе де Ақ үй бірқатар шығыстарын қысқартуға мәжбүр болған. But I believe this is an agreement in principle that's. Бұл Америка халқы үшін лайықты келісім деп есептеймін. Шығыстар едәуір қысқарады. Демек адамдарды кедейлікке келетін масылдықтан жұмыс күшін айналдырады. Жаңа салықтар, жаңа мемлекеттік бағдарламалар жоқ. Жалпы заң жобасы аясында көп өзгеріс бар. Демек бұл жолда Байденнің көптен бері айтып жүрген байларға салықты көтеру ұсынысы өтпеді. Есесіне халықты біраз әлеуметтік қолдау да азаяды. Мәселен, қазіргі кезде мемлекеттен жәрдемақы алатын америкалықтар 49 жасқа дейін жұмыс істеуі міндетті болса, енді бұл меже 54 жасқа дейін ұлғайтылды. Бұдан бөлек 2024-2025 жылдардың бюджет шығыстары да қысқармақ. Ал қарыздың ұлғаюына себеп болып жатқан негізгі факторлар әлеуметтік қамсыздандыру және медикер, яғни қарттарға қамқорлық жасау, медикеге кедейлерге медициналық қызмет көрсету. Бұлардың ешқайсысы өзгермеді. Айта кетейік, ақыштың ұлттық қарызы биыл жыл басында 31.4 триллион долларға жеткен. Екі жақты келісім бойынша енді оны 2025 жылға дейін өсіруге рұқсат етілмек. Бұл ақыштың қаржы министрлігіне құнды қағаздар шығарып, ішкі қорлардан және сырттан қарыз алуға мүмкіндік береді. Себебі маусымның 5 күні ақыш үкіметінің қаржысы таусылады. Яғни Конгресс қосымша қаржы тартуға рұқсат бермесе, ішкі және халықаралық міндеттемелерін орындай алмай, ел экономикасы дефолтқа ұшырауы ықтимал. Ал бұл сайып келгенде әлемдік экономиканың рецессиясына келмек. Сондықтан бұған жол бермеу үшін Конгресстің екі палатасы да тиісті заң жобасын осы аптада бекітіп, президенттің қол қоюына жіберуі тиіс. Жалғас Сәдібекұлы, ақш, Вашингтон.